Айдана жас журналист. Жаңадан жұмысқа тұрған жергілікті газетте алғашқы тапсырмасын орындауға тырысып жүрген еді. Газет редакциясы ескі ғимаратта орналасқан. Ол бұрынғы кеңес заманынан қалған, қабырғалары көгеріп, сықырлаған ескі едендермен жабдықталған 3 қабатты үй болатын. Жұмысшының 3-ші аптасында Айдана бір нәрсені байқады. 3-ші қабаттағы 306-шы бөлменің есігі әрдайым жабық тұратын. Бірақ түнге қарай ол есіктің астынан бір құттай жарық пен біртүрлі сықырлаған дыбыстар шыға бастайтын. Бір күні ол әріптесі Мейірланнан бұл бөлме туралы сұрады. «Ол бос қой», деді. «Онда ешкім жұмыс істемейді». «Сонда неге кілті бар? Кешкісін жарық жанады ғой». «Айдана, сен жаңадан келдің. Ол бөлмені қозғама. Біртүрлі нәрселер болған бұрын». Мейірлан сөзді әрі қарай жалғастырмай, орнынан тұрып кетіп қалды. Айданаға бұл жауап жетпеді. Оның журналистік қызығушылығы оянып, оны өзі анықтамақ болды. Келесі күні кешке дейін жұмыста қалып қойған Айдана 3-ші қабатқа көтерілді. Дәліздегі шамдар әлсіреп, көзге көрінер-көрінбес жарық беріп тұр. 306-шы бөлменің алдына келіп, есікке құлақ түрді. Ішінде біреулер сыбдырлап жатқандай. Адам даусы секілді, бірақ дым түсініксіз. Біртүрлі қорқыныш бойын билесе де, есікті итеріп көрді. Аяғының астындағы еден сықыр етіп, есік баяу ашылды. Бөлме іші қараңғы еді. Терезелер жабық, бірақ ортасында ескі үстел, үстінде шаң басқан қағаздар жатты. Бір бұрышты қараңғыда бір нәрсе қозғалғандай болды. Айдана артқа шегініп, бөлмеден шыққысы келді. Бірақ есік жабылып қалды. Қорыққан Айдана қалтасынан телефонын алып, жарығын жақты. Дәл алдынан қабырғадағы айна көрінді. Бірақ өзінің бейнесі орнында бейтаныс әйелдің жүзі көрінді. Көздері ақ, аузы жыртылып кеткен. Сол сәтте бөлмеші суықтанып дауыс естілді. «Сен де мен сияқты боласың». Айдана есікті тепкілей бастады, айқайлады, бірақ ешкім естімеді. Оның аяғы тайып құлап қалды. Есінен танып бара жатып ол бірдеңенің оған қарай еңбектеп келе жатқанын байқады. Келесі күні әріптестері Айдананы кеңседе көрмеді. Оның үстелі бос тұрды, телефоны өшіп қалған. Мейірлан 3-ші қабатқа шықты, бірақ 306-шы бөлме қайтадан құлыптаулы болатын. Бір қызығы, есік тұтқасында бір тырнақ ізі қалғандай көрінді. Ал қабырғада әлсіз жазу пайда болды. «Тағы біреуі келді қақпаққа».